Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің жетістіктері өте көп. Соның бірі агрономия факультетінің қарамағындағы фитотрон жағдайында өсімдік өсірумен айналысатын зертхана. Осы зертхананың жұмысымен танысуға біздің түсірілім тобымыз қызығушылық танытты. Фитотронның тиімділігі жайлы біздің бүгінгі шығарылымда. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінде фитотронмен айналысатын зертхана бар. Осы зертхананың жұмысы жайлы айтып кетсеңіз бізге. 2016 жылы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің агрономиялық факультетінің ғимаратында фитотрон ашылды. Фитотрон дегеніміз ол өсімдіктің өсуіне, жеміс салып қалыптасуына қажетті жағдайдың бәрі қолдан жасалады. Және қолдан реттеліп отырады. Сонысымен де құнды. Фитотронды ашудағы бірінші мақсат біздің агрономия мамандығында өтілетін негізгі пәндер бар. Мысалы, өсімдік шаруашылығы, көкөніс шаруашылығы, және ауыл шаруашылығы дақылдарының селекциясы, тұқым шаруашылығы деген сияқты маңызды пәндер бар. Сол пәндер бойынша лабораториялық зертханалық жұмыстар жүргізілдің материалдық техникалық базасын одан әрі кеңейту мақсаты тұрды. Сол мақсатты орындау барысында осындай фитотрон дүниеге келді. Өсімдікті өсіру кезінде оған жасанды жарықты жасау оңай емес. Жалпы фотосинтездің маңызды процесі дәл осы жарықпен тікелей байланысты. Арыскүл Түрбекованың айтуынша, жарық сәуле өсімдіктің тез бой жазуына көмектеседі. Сондықтан да алдағы уақытта жаңа қосымша шамдарды сатып алу жоспарланып отыр. Қарап отырсаңыздар, фитотрондағы бір ерекшелік қабырғаларға айналар жапсырылған. Айналардың атқаратын рөлі айнаға түскен, шамнан түскен сәуле шағылысып, біздің отырған бөлмемізді екесе жарықтандыру интенсивтігін арттырып отыр. Ал жарықты мына төбеде орналасқан 17 светодиодты шамдар береді. Светодиодтар шамдардың ең бір қасиеті сол, арнайы өсімдіктер өсу үшін және фитосинтез процесін қамтамасыз ету үшін арнайы шығарылған шамдар. Жалпы ғимарат астындағы бос тұрған кабинеттерді фитотронды зертхана ретінде пайдалану оқытушылар мен студенттердің бұрыннан туған идеясы. Мұндай ізденіс пен еңбектің университет жастары үшін қаншалықты тиімді екендігін айтпаса да түсінікті. Сонымен қатар сізде осы зертханада гидропоника мәдениеті бар. Зертхананың жұмысындағы осы бағыты туралы айтып кетсеңіз. Көкөніс шаруашылығы пәні агрономия мамандығында оқитын студенттер үшін үлкен өте қажетті пәндердің бірі болып саналады. Көкөніс шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы саласындағы бір ерекшелігі, басқа салалардан ерекшелігі, дақылды екі түрлі жолмен өсіреді. Ашық танапта және жабық танапта дейміз. Жабық танапта өсірудің бір тәсілі, мына отырған өзіміз көріп отырған гидропоника тәсілі. Гидропоникада дәстүрлі топырақ қолданылмайды, өсімдіктер өз тамырларын жасанды субстратқа жаяды. Мәселен, мына қиярлар минералды мақта мен кокос жоңғасында өсірілген. Болашақта гидропоникаға субстраттың барлық топтамаларын жинап, ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу жоспарланып отыр. Бұл тәсілдің басты артықшылығы өсімдік тез өсіп, өнім ерте піседі. Жай гидропоника емес, кәдімгі ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізе алатын жағдайы бар үлгі. Неге дейтін себебіміз, мұнда екі түрлі субстрат көрсетілген берілген. Бірақ бір қиярдың буданы. Екі субстратта бірдей жағдайда, бірдей қоректік заттармен қоректендірілген қиярдан алынған жемістердің осы субстраттың сол жемістің сапасына қалай әсер ететіндігін біз анықтап білуімізге болады. Қоректік зат мынау тұрған түтікшелер арқылы, тамшылатып суару арқылы барлық қоректік қажетті заттардың бәрі ерітінді түрінде сағат сайын интенсивті түрде беріліп отырады. Бидайдың сапасын тексеретін боламыз. Осы жұмысыңыз жайлы айтып кетсеңіз. Негізі бидайдың бұл жерде біз өңгіштігін жасайтын боламыз, өңгіштікке тексереміз. Яғни өңгіштік деп отқанымыз бұл жалпы өсіп шыққан жаңа өніп шыққан бидайдың жалпы егілген бидайға қатынасы болып табылады. Яғни не орлы бидай көбірек өніп шықса, ол танапта да көбірек өнім береді. Дақылдың өніп шығу жолының екі түрі бар: зертханада және егістік алаңында. Зерттеу жұмыстарының нәтижесіне назар салсақ, фитотрондағы дақылдың сапасы жоғары, яғни егін алқабындағы дәннің қандай да бір кем кетігі болуы мүмкін. Енді қазіргі кезде осы өңгіштікті тексеру үшін бізге арнайы петри табақшалар керек болып табылады. Петри табақшасы мына
төменгі бөлігіне біз арнайы фильтр қағазын салып, оны ылғалдаймыз. Ылғалын артық ылғалын төгіп тастап, оны негізінен мына бидайдың бізге негізінен 100 тұқымды салу керек, 100 тұқымның бидайын. Сөйтіп, біз оны негізінен осы мына фильтр қағазының бетіне орналастырамыз. Негізі бұны орналастырып болған соң, біз беткі бөлігімен, яғни бидайдың бетін жауып қоямыз. Мына 100 тұқымның ішінде, демек 99-98 өсімдікке дейін өніп шығу керек деген сөзді білдіреді. Бидай дәнінің өнгіштігін анықтау жұмыстың негізгі міндеті, сондықтан да зерттеу барысында ыдыстағы дақылдың жағдайын күн сайын бақылап тұру керек дейді 3-ші курс студенті. Сонда неше уақыт тұрады осылай? Негізінен бұл әр дақылға байланысты болып табылады. Негізінен ғалымдар зерттеу бойынша ол 7 және 14 күн аралығында негізі танып шығу керек. Ол биологиялық ерекшеліктеріне байланысты болады әр дақылдың. Дәурен, сіз осы фитотронмен айналысатын зертханада қандай жұмыстар атқарасыз, сол туралы айтып кетсеңіз бізге. Фитотрон жағдайында біз қазіргі таңда құрғақшылыққа төзімді гендерді анықтау жұмысымен айналып жатырмыз. Солтүстік Қазақстан аймағы негізінен құрғақшылық аймағы болғандықтан, солтүстік Қазақстан аймағында өсімдікке дақылға қойылатын бірінші критерий ол құрғақшылыққа төзімді бола білуі. Дәурен Серікбай және оның тобындағы студенттер өсімдік тұқымының қаншалықты құрғақшылыққа төзімді екендігін анықтайды. Тиісті деректер өсімдіктің қандай жағдайда өнім беретіндігін айқындайды. Бұл болашақта егістік көлемін арттыруға ықпал етуі бек мүмкін. Бізде солтүстік Қазақстанда маусым айында құрғақшылық өте қатты сезіледі. Сол аймаққа дейін бидайдың қазкорпустарымен бидай дақылы және ноқат дақылы өсіріліп жатыр. Бидайдың сол кездегі түптену кезеңіне сәйкес келеді маусымдағы құрғақшылық. Маусым айында құрғақшылық кезінде біз фитотрондық жағдайында жеткілікті ылғал мөлшерінде, жарық мөлшерінде және температура жағдайында біз түптену дәрежесіне шейін бидайды өсіреміз және түптену дәрежесінен кейін біз оларға қолдан құрғақшылық жағдайын жасаймыз. Яғни қолды отырамыз, бидайға ылғал беру тоқтатамыз, осы кезде бидайды құрамындағы ДНК-лар қозғалыс жасай бастайды. Бидай арқылы студенттер тұқымның құрғақшылыққа төзімділігін анықтайды. ДНК зерттеулерін аяқтағаннан кейін өсімдікті полимерлі реакциядан өткізеді. Бұл тәсіл осы бағыттағы зерттеу жұмыстарына қажетті деңгейде тұқымдық қорды жинау үшін жасалынады. Осы сіз айтып кеткен зерттеу қанша уақытты талап етеді? Бұл айтып отқан жұмыстарды біз негізінен егер дала жағдайында бір маусымда жүргізе аламыз. Яғни бір маусымда өсірілген бидайды келіп ДНК-ны анықтау жұмыстарын жүргіземіз. Ал міне фитотрон жағдайында көріп отырсыздар, бұл бидайларды егілгеніне 2 апта болды. Түптену дәрежесіне шейін әлі тағы өседі. Сол түптену дәрежесі кезінде, яғни бір айдың көлемінде біз оны ДНК-сын анықтай аламыз. Осы саланы таңдайтын болашақ мамандарға, мектеп түлектеріне қандай кеңес бересіз? Өте жақсы сұрақ. Соңғы жылдары жастар арасында мынадай бір үрдіс пайда болды. Байқалады. Бірінші курсқа түскен студент, ол тек қана 4 жыл бойы оқу емес, нақты бір ғылыми жұмыстармен шұғылдансам деп келеді. Біз сол студенттердің қызығушылығын ары қарай жандандырып, оларға ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге жағдай жасап, осындай мысалы үшін зерттеу орындарын қамтамасыз етуіміз керек. Фитотронды зертхана 2 тапсырманы орындауға бағытталған. Бірі ауыл шаруашылығы жұмысшыларына көмек көрсету, екіншісі студенттердің ғылыми білімін арттыру. Қазақстанда соңғы 6 жылдың ішінде құс еті өндірісі 67% өскен. Сонымен қатар жұмыртқа өндірісі де 78% артты. Ал үй құстарының саны 87% көбейген. Құс шаруашылығының мұндай жетістікке жетуіне бір жағынан мемлекеттік қолдау ықпал етсе, екінші жағынан кәсіпкерлердің қызығушылығы артқандығы байқалады. Қостанай облысы аграрларына 2017 жылы агроөнеркәсіп бағытын жандандыру үшін 30 миллиард теңге бөлінеді. Несиелік қаражаттың 11 миллиард теңгесі өсімдік шаруашылығына, 5 миллиард теңгесі мал шаруашылығына жұмсалса, қалған 13 миллиард теңге өзге аграрлық салаларға бағытталады. Айта кетейік, Қазагро ұлттық басқарма холдингі акционерлік қоғамына қарызын өтемегендерге несие берілмейді. Қырғызстанда биылғы жылдың қаңтар-ақпан айларында 57 мың тонна ет өндірілді. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 775 тоннаға артық. Ет өндірісінің өсуі ірі қара мал басы санының 2,4%-ға көбеюімен байланысты болып отыр. Бұдан бөлек республикада қой мен ешкі 1,6%-ға, шошқа малы 1,5%-ға және үй құсының саны 1,6%-ға артқан.